Мемлекет басшысы Қасым-Жомарт Тоқаев 13 сәуірде Қазақстан Республикасының адам құқықтары саласындағы одан арғы шаралары туралы жарлыққа толықтырулар енгізді. Онда адам құқықтары мен заңның үстемдігі саласындағы одан әрі шаралары жоспарын бекіту туралы айтылған. Құжатта әйелдерге қатысты кемсітушілікті жою, ерлер мен әйелдердің тең құқықтары мен мүмкіндіктерін ілгерілету, бірлесу бостандығына құқық мүгедек адамдарға қатысты адам құқықтары сынды түрлі бағыттар қамтылған. Сондай-ақ қылмыстық сот төрелігі саласындағы адам құқықтары заңына да толықтырулар енді. Қабылданған жарлық енді үкімет жұмысының жаңа бағытымен жүзеге аспақ. Азаптауға жол беретіндер жазаның сөзсіз және қатал болатынын түсіну керек. Соңғы 3 жылда бізге көбірек жүгінгендерді 3 санатқа бөлуге болады. Біріншісі қылмыстық жазаның орындау саласындағы адам құқықтарын сақтау мәселелері. Екіншісі азаптаулармен қатыгез қарым-қатынасын өзге де түрлерін қолдану. Үшіншісі сот төрелігіне жеткіліксіз немесе толық емес қол жеткізу. Конституциямен кепілдік берілген адам құқықтары нақты режимде сақталуға және қорғалуға тиіс.